бақытты адам деген кім? Ол мен әрине Ержан Танаев. Өнермен айналысам, өзімнің сүйікті ісімен айналысам. Енді негізгі мақсаттардың бірі болашақта шетелге өзіміздің қазақи өнерді таныстыру, өзіміздің тарихты, дәстүрді көрсету. Өйткені шетелді оның өз өнерімен таңалдырамайсың, оған біздің этно стильде жасалған өнерлер қажет деп ойлаймын. Тауға шыққанды өте қатты ұнатам. Алматыда туып өскеннен кейін де тауға жақындығым бар өзіміздің. Таудың таза ауасы, сояқтағы табиғат, асқар шыңдар бір сондай жаңа жұмыс істеуге шабыттандыратындай, сондай үлкен бір күш-қуат береді. Әрине, өмірдегі ең бірінші бақыт ол жанұя деп есептеймін. Менің жанұям үлкен емес, дегенмен де өте жақын адамдар. Ол менің анам, жұбайым және 1 жасар ұлым. Өнерде қолдаушы болмаса, ол өнер құлдырайды. Кейбір кезде өнерден түңіліп кетесің. Жасаған дүниең ешкімге қажеті жоқ болып, ешкім қызықпайтын сияқты болып көрінеді. Сондай кездерде өнерден қашып кеткім келеді. Неге бұл жолды таңдадым деп, неге суретші болдым екен дейтін кездер болады. Ондай тығырықтан шығу үшін әрине өз өнеріне сенімді болу керек. Қазіргі уақытта бізде Қазақстан бойынша 30-дан асты жұмыстарымыз бар. Ол көбінесе 9-10 қабатты үйлер. Шеберханада үйренген адам ол далада сурет салуға төзбеуі мүмкін, кейде жел болуы мүмкін, күн астында сурет салуы мүмкін. Оның бәрінен біз өткенбіз. Біз үлкен қалаларда салғаннан кейін ол сол жергілікті халыққа деген бір мұра ретінде қалатын дүние болғаннан кейін оны біз позитивті энергетика қалдыруға тырысамыз жұмыстарда.